Мыналардың дым уақыты жоқ сияқты кино көруге, иә. Кино басталып кетті, ешек бастар. Кино көрейікші нормально. Эх, үйлену керек еді. Жан, кино көріп отырсың ба, ұйықтап қалған жоқсың ба? Жоқ, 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 ұйықтап қалған жоқпын. Анау не, базар жоғалдап кетті. Ту, жан, ұйықтап отырсың ғой. Е, көріп жатырмын деймін, айтып тұрмын ғой, көзім ашық тұр ғой. Сені көрсем, нервім көтеріліп отыр. Не үшін екен, а? Ойланып көрейінші, а. Жай ма сенікі? Так, а, алдына мусор төк деп едім, төкпей қойдың ғой, мә саған. Так, тағы не үшін екен, есіме түсірейінші. Мынаған бірдеңе көрінген сияқты. А, менен еще тағы айлығыңды тығып жүрдің ғой, сүмелек, мә саған. Е, қойсай, болды ғой. Базар жоқ, бірдеңе тәтті пісіріп отырсыңдар ау деймін, иә. Просто үйдің қасынан өтіп бара жатыр едім, тамақтың иісі бұрқырап шығып отыр да, как раз қарным ашып отыр еді. Мөлдір, свиданияға шақырғансың ғой. А так мен сияқты красавчикке келеді ғой, любой қыз келеді ғой свиданияға менімен. Қарашы, има, красавчикпін ғой мен, хищникпін ғой мен, хищникпін ғой таза. Қой, құрсын, үйлену керек, кәртейіп бара жатырық қой. Родной, сен орында болғанда шыдамас едім. Делай красиво. Базар жоқ. Че там, жиги, қалай, мына жақтың донері ұнады ма? Дерзкий ма? Базар жоқ екен. Дерзкийдің дәмі, ә? Айтпа, айтпа. Сен осы білмейтін жерің жоқ екен, ә? О, жиги, менімен жүрсеңдер, өлмейсіңдер ғой. Ту, тағы кешігіп келдім жұмысқа. Бастық көріп қоймаса екен. Арт жақтан технично кіріп өтіп кетсем, камера да жоқ бұл жерде ше. Ұсталдың ба, жүгірмей? Саламатсыз ба, кешіріңіз. Құры, бар, объяснительный жаз.